Орта Азияда, бүкіл Россияда да бізде терроршы ретінде есеп тұратын уағызшылар бар. Садық Самарқанди деген бар, Абдуллах Зуфар деген уағызшылар бар. Харизмасы мықты, психолог. Содик Самарканди — халықаралық террористік ұйымдардың басты арбаушысы. Шын есімі Содикжан Мұхаммадиев. Өзбекстан Республикасы содырлардың сойылын соққан идеолог жастарды алдап, лаңкестер қатарына қосты деген айып тақты. Қазір Стамбулда бой тасалап жүрген ол экстремистік ұйымдардың қазынасына қаржы көздерін іздестіруді үдеткен. Оның ізбасары әрі жерлесі Абдуллах Зуфар да халықаралық іздеуде жүрген қылмыскер. Орталық Азия елдері бұлардың уытты уағызын тыңдап, сақтап, таратып, насихаттауға сот шешімімен тыйым салды. Радикальный идеология, ол оболочкасы әдемі жалтырақта, түп нұсқасына келгенде бәрі ақша. Бір көршім сотталып кетті, ағасы мен інісі сотталып кетті. Отбасы бар екеуінде, бала шағасы бар. Қазір түрмеде отыр. Не үшін отырсың, кім үшін отырсың? Былай ойлап қарайтын болсақ та, өзге жат радикалды насихат уағыз оқитындардың уағыздарына, насихаттан тыңдаудың қажеті жоқ. Аяғы келіп жақсылыққа әкелмейді. Ата бабамыздан келіп жатқан мазхабымыз бар. Ата қай дінді ұстанды, сол дінді ұста. Балдарға, жастарға беретін өсиет, насихатым: мемлекетте официально ұсталған ұстанымды ұстау керек.